Аймақта таза су айдындары табиғат қорғау акциясы жалғасуда. Игі шара аясында көлдер мен тоғандардың жағалаулары 14 тоннадан астам қоқыстан аршылған. Табиғат жанашырлары бұл іске еріктілерді де тартып отыр. Облыста таза су айдындары акциясы аясында 250-ден астам су айдынына тазалық жұмыстары жүргізілмек. 18 наурызда басталған акция аясында облыс көлемінде 14 тоннадан астам күл қоқыс су айдындарынан тазартылған. Қазір тазалық жұмыстары Көксу су аумағы аясында жалғасып жатыр. Мұнда еріктілер, студенттермен қатар балық шаруашылығы саласына қатысты құрылым өкілдері жұмылдырылған. Алдымен су айдындары балық аулау құралдары мен аулардан тазартылды. Осы ретте жағалауда орналасқан тұрғындарға тыйым салынған құралдарды пайдаланбау жөнінде табиғат қорғау прокурорлары тарапынан түсіндірме жүргізілді. Қызылорда облысының табиғат қорғау прокуратурасы және Арал Сырдария балық шаруашылығы бассейн инспекциясымен бірлесіп таза су айдындары табиғат қорғау акциясы жүргізілді. Бұл акцияның негізгі мақсаты су айдындарының тазалығы, балық аулау құралдарын тазалау. Акцияға ерікті түрде қатысушылардың қатарында Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің экология мамандығының студенттері бар. Болашақ экологтар қоршаған ортаның тазалығы басты байлығымыз деп санайды. Біз Қорқыт Ата атындағы инженерингтік технологиялар мен экология кафедрасының экология мамандығының студенттеріміз. Міне біз осылай қала сыртына келіп, тазалау жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Біз қаланың тазалығына өзіміздің үлесімізді қосқымыз келеді. Қаланың таза болуы бізге өзімізге жақсы деп ойлаймыз. Өңірдегі су айдындарының 80% табиғат пайдаланушыларына бекітілген, сондықтан олар көлдерді күтіп ұстау мәселесіне көңіл бөлуі тиіс. Ал елді мекен маңайындағы су айдындарының тазалығына әр азамат жауапкершілік танытуы қажет. Қоршаған ортаның тазалығын сақтауға бағытталған акция 31 мамырға дейін жалғасады. Бүгінгі таңға дейін жиналған қоқыстар 14 тоннаға дейін жуық қоқыстар, әртүрлі қоқыстар, ау құралдары және де 500-ге жуық адамдар қатысқан, жалпы барлығы мынау акция басталғаннан бері. Бүгінде өздеріңіз көріп отырсыздар, 70-ге жуық адамдар да қатысып жатыр. Мына еріктілерден 10 ерікті, жас мөлшеріне қарамаған үлкен кіші еріктілердің барлығы келіп жаңашырлық танытып жатыр. Және де 20-ға жуық мына экология саласының, осы салаға қатысы бар, мына экология саласының оқу студенттері қатысуда. Жергілікті атқарушы органдар, табиғат қорғау прокуратурасы, табиғат қорғау полициясы, жалпы құқық қорғау органдарынан да адамдар келіп атсалысуда. Балық ресурстары мен басқа да су жануарларын келешек ұрпаққа сақтап қалу мақсатында барша осы жаңашырларды осындай таза су айдындары табиғат қорғау акциясына қатысуға шақырамыз. Асқар Тәжиев, Шыңғыс Жұмахан, Досхан Сәтбай, Қызылорда телеарнасы.